Бүгіннен баста барлығын, бүгіннің жұмбақ тағдырын. Ертеңнен емес, бүгіннен басталсын сенің әркінің. Ассалауму алейкум, ардақты ағайын. Бүгінгі күн үлкен сый, сондықтан бүгінімізді қадірлей білейік, бағамына жете білейік көрермен. Дәл осы күннің сіздерге ұсынар тосын, сыйлар толастамасын деген тілек білдіре отырып, тікелей эфирдегі хабарымызды бастаймыз. Арнада ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздың шымылдығын әуезді ән тұрсын, қабыл алыңыздар. Эфирдегі хабарымызда одан әрі жалғастырамыз. Су тіршіліктің нәрі. Ғалымдардың айтуынша, адам организмі 86% судан тұрады екен. Егер организмге судың мөлшері азайса, онда адам әртүрлі ауруға шалдығады. Сол себепті мамандар таңертең аш қарынға су ішуді әдетке айналдырған дұрыс деп санайды. Елеман, жалпы ересек адамдардың бойында 40-50 литр су болады екен. Алайда мені бір нәрсе қатты ойландырады. Оған не мәселе? Жалпы енді сәби, ол нәзік болады. Енді өмірге қалыптасып кетеді, ағзасы қалыптасып кетеді. Сол себептен де сәбиге су беру қаншалықты пайдалы, немесе пайдасыз. Зерттеулер бойынша сәбиге 6 айға дейін су беруге болмайды екен. Оны мен арнайы маманнан сұрап білген болатынмын, бірге білейік.
Бала дәрігерлері сәбилерге 6 айға дейін су беруге болмайтындығын айтады. Бұл өз кезегінде аналардың бір-біріне қарама-қарсы пікірін туғызады. Себебі су жердегі тіршілік көзі және оның адам ағзасына тигізер пайдасы туралы барлығымызда білеміз. Ендеше неліктен сәбилерге су беруге болмайды? Біріншіден, су тойдырады, суда жұқпалы аурулар туғызатын бактериялар болуы мүмкін, сәбиде дисбактериоз олғай мүмкін, және де сәби судан улауы мүмкін. Ал енді бәрін ашып айтсақ. Су тойдырады. Ол асқазанды толтырып, балада тойып тұрғандай сезім тудырады. Сол үшін сәби тамақтан, сүттен бас тартып, қажетті калорияны алмайды. Егер оған үнемі су бере берсе, ол салмақ жоғалтуға немесе қажетті салмақ қоспауға келеді. Сәби судан улануы мүмкін. Баланың іші өтіп жүрсе, судан улану қаупі жоғарылай түседі. Су ағзаға бүйрек шығаралатын мөлшерден артық келсе, артық су ағзалар жасушасына өтіп кетеді. Ол тіннің ісуіне әкеледі. Бұл қауіпті құбылыс, әсіресе миға зиян. Сәбиде дисбактериоз ұлғаю мүмкін. Сәби өмірінің алғашқы жылында омырау сүтінен пайдалы бактерияларды алады. Егер оған әрдайым су бере берсе, микрофлораның тепе-теңдігі бұзылады да дисбактериозға әкеледі. Зерттеулері бойынша 6 айға дейін тек омырау сүтін ішкен балалар асқазан ішек жол ауруларымен өте сирек ауырады екен. Суда ауру жоқтыратын бактериялар болуы мүмкін. Сәбилердің иммунды жүйесі бастапқы кезде өте әлсіз болады. Сізге суыңыз таза болып көрінгенмен, бала ағзасына жұқпа шақыратын бактериялар түсіп кету мүмкін. Егер күн қатты ыстық болса, не істеу керек? Омырау сүті 90%-дай судан тұрады. Сондықтан, егер балаңыз шөлдеген секілді көрінсе, сүт берген дұрыс. Ол жеткілікті мөлшерде су алады және жоғарыда айтылған жағымсыздықтардан қорғаулы болады. Бұл айтылған жағдайларға балалар дәрігері не айтар екен? Нәресте өмірге келгеннен бастап 6 айға дейін тек қана ана сүтін беру қажет. Ешқандай су, сок, шырын дейміз, шай ешқандай бермеу керек. Біздердің аналарымыздың араларында кейбірде су беріп қоятын жағдайлары болады. Неге су берме дейміз? Себебі ананың сүтінің составында өзі алдыңғы сүті және артқы сүті деген болады. Алдыңғы сүтінде именно сол судан тұрады және глюкозадан тұрады, қанттан. Өзі тәтті, әрбілай аналар кейбірде мен сүтім сұйық, тек көкшіл болып келеді деп, сол алдыңғы сүтін көріп, олар сұйық деп айтады. Сол судан тұрға, сол суды беріп, анасы ешқанда су бермей тек емшегін берсе, алдыңғы сүтіне шөлін басады бала. Одан кейін ұжы артқы сүті, ол қою маңызы бар. Неше түрлі витамин, амина қышқылдар, белок, жыры, углеводы дегеніміздің бәрлігі сол қою составында болады. Сондықтан да аналар ешқандай су, шырын ешқандай бермеу керек. Алтайдан кейін, егер ана 2 жасқа дейін негіз баланы емізе беруге болады. Бірақ алтайдан кейін анасының сүтін неше түрлі дәрумен барлығы бар дегенмен де бала қарқынды өсіп отырады. Ол туылғанда қандай еді? Мысалы 3 килограммен туылса, алтайда уже бірнеше рет уже есе қосылған салмағы болады. Ол уже қозғала бастайды, неше түрлі қимылдар жасайды. Сондықтан да егер даже анасының сүті жеткілікті болып тұрса да, балаға қосымша тамақ беру керек. Қосымша тамақ дегенімізде ол неше түрлі қашы, мысалы күріш, гречка, қарақымық деп айтамыз, картошка, сәбіз, неше түрлі овощи, фрукты, көкөністерден құралған сондай қосымша тамақ беруіміз керек болады. Рахмет. Құрметті көрермен, бұл талаптар тек 6 айға дейінгі сәбилерге арналған. 6 айдан кейін сәбилеріңізге су бере беруге болады екен. Ең алдымен баланың ағзасын үйретіп алу үшін бір қасықтан беріп бастаңыз. Бүлдіршіндеріңіздің дені сау болсын дейміз. Аймағымыздың жетекші арнасында ақпаратты таңдық жаңа күн бағдарламасы біз хабарымызда одан әрі жалғастырамыз. Еліміздің еңсе көтеріп, егемендік алуына елеулі үлес қосқан, сондай-ақ түрлі салалардың ілгері басуына қажырлы еңбегін сіңіріп, туған елінің гүлдеуіне атсалысып келе жатқан жандар аз емес. Елімізде оларды ұрпаққа ұлықтап, ізгілікті істерін насихаттау мақсатында бүгінде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты мақаласында атап көрсеткен Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасы жүзеге асырылып келеді. Биыл бұл жобаның үшінші кезеңі бастау алды.
аталған жобаның үшінші кезеңі турасында толығырақ төрімізге келіп жайғасқан мейманымызбен сұрап білмекпіз. Таныс болыңыздар, облыстық рухани жаңғыру орталығының бөлім басшысы Мұрат Жетпісбаев. Бағдарлама қонағына қояр сауалдарыңыз немесе пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефонымыз әдеттегідей 279020, қала коды 7042. Мұрат Ақынұлы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Рахмет. Әлгінде ғана айтып өткенімізде Қазақстанның 100 жаңа есімін анықтаудың үшінші кезеңі бастау алды. Әңгімемізді осы турасында бастасақ. Рахмет. Шынымен де Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасы бұл тәуелсіз елдің тарихындағы белгілі белесті көрсетеді. Осыған байланысты оған қатысушылардың саны да жыл санап өсіп келе жатыр. Мысалы, 2017 жылы бірінші кезеңінде облыс бойынша 88 адам қатысып, оның ішінен 4-уі 100 жаңа есімнің қатарына қосылса, ол енді Болатбек Баймаханов, Александр Подольских, кәдімгі өзіміздің Сымбат Әбдірахманова, Әсел Дәлиева. Ал былтырғы өткен кезеңінде 128 адам қатысты ол бойынша. Оның ішінен 2 адам Айдос Сайлығараев пен Назгүл Кенжетай, біздің Түркиядағы жерлесіміз. 2-уі жеңімпаз болып танылды. Енді бұл жерде жалпы біздің сол жетістікке жеткен жерлестерімізбен кездесулер көп ұйымдастырылды. Елдің арасында қызығушылық көп. Жаңа жыл санап өсіп келе жатқанның өзі де елдің бұл жобаға деген қызығушылығын көрсетеді. Енді биылғы жылғы жоба қалай болады дегенге келсек, яғни биыл басталды. Осы өтінімдерді қабылдау басталды. Кешегі 25-ші қыркүйектен бастап 1-ші қарашаға дейін созылады. Биыл жастар жылы болып жарияланды байланысты 39 жасқа дейінгі қыз жігіттерді іріктеуге, азаматтарды іріктеуге баса мән беріліп отыр. Бұл енді жылда бұндай нақтылау болмайтын. Биыл нақтыланып отыр, 39 жасқа дейінгі азаматтар, қазақстандықтар қатыса алады. Яғни азаматтар сосын. Олар рух кезет сайтына өзінің фотосын, өмірбаянын, жеткен жетістіктер жайлы тіркеле алады. Және фотомен қоса видеоларында тіркеле алады. Қазір енді тіркеу басталды, өтінімдер тіркеу басталды. Біздің облыстан әзірше 2 адам өтінім беріп тұр. Енді әлі 1-ші қарашаға дейін уақыт бар. Енді қазіргі мынау жобаға деген жұрттың қызығушылығын есептесек, олардың қатары көбейе түседі. Енді Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев 100 жаңа есім жобасының жаңа тараптарын айтып өтті. Енді жаңа өзің айтып өттіңіз, жастар жылына байланысты 30 жасқа дейінгі жастар қабылданып жатыр. Өтініштер бұдан бөлек көрерменге ақпарат бере кетейік, жалпы қандай тараптар қосылды биылғы жылға? Талаптар. Биылғы жылға қосылған өңірлердегі халық санына байланысты пропорционалды белгілі бір квота беріліп отыр. Мысалы, ірікті жаңағы осынша адам қатыса алады деген. Мысалы, халқы көп облыстардан қатысатындар саны көп деуде, халқы аздау, тұрғындары аздау облыстарының әрине аналармен салыстырғанда аздау адам қатысады. Биылғы негізгі басты ерекшеліктер осы. Енді әр сала бойынша іріктелген азаматтарды ұйымдастырушылар ұсынады ма, әлде бұл бағыттарына топ құрылады ма? Бұл жоқ, әр сала бойынша ешқандай іріктеу болмайды. Негізі өтінім, егер рух кезет сайтына кіріп көрсеңіздер, өңірлер және әр сала бойынша белгіленген. Соған әркім өзі тіркеле алады. Ал өткен жылы қабылдау қалай болды, өтінім болды? Өткен жылы енді бәріңіз білесіздер, өткен жылы талаптар өзгеше болатын. Соған байланысты жаңағы тіркелген, жаңағы өтінім бергендердің саны көп болды. Бірақ өткен жылы іріктеу өте жаңағы қатаң түрде жүрді. Яғни шынымен де 100-ден жүрек 1000-нан тұлпарлар ғана. Жыл сайын байқасаңыз талапта өзгеріп келеді, және халықтың оған деген жаңағы өзінің көзқарасы да өзгеріп келеді уақыт өткен сайын. Соған байланысты жалпы енді бұл жобаны айтқан кезде бұл бізге несімен қымбат, несімен жаңағы пайдалы дегенде, біз
жоба бойынша отып шыққандармен кездесулер көп өтті жерлерде. Ол енді қазіргі көп кездесуін бір емес, кәдімгідей жастардың соған қызығушылығын байқадық. Әсіресе Сымбат Әбдірахманова. Осы қазіргі бала тәрбиесіне байланысты психологиялық тренингтер өткізді, неше түрлі мультфильмдер көрсетті. Соған байланысты жастардың қызығушылығы өте көп, өте жаңағы жоғары деңгейде болып тұр. Яғни бұл шынымен де жаңағы 100 жаңа есімге лайықты азаматтардың елдің алдына шыққанын көрсетеді. Сосын тағы бір мәселе Назгүл Кенжетай, біздің қазіргі Түркиядағы жерлесіміз. Бұл жерде Назгүл туралы айтқанда біз мына мәселені ұмытпайықшы. Біздің жалпы қазақ журналистикасында мынау салалық журналистиканың фотосын түсіру деген нәрсе осы уақытқа дейін аз болды. Біз бұл жерде ең бірінші айтқанда осы қазақ спортының бүкіл жаңағы жылнамасын белгілеп түсіріп кеткен, соны жинақтап кеткен Дендірбай Егізовті ғана айта алар едік осыған дейін. Яғни Дендірбай Егізов бар өмірін спорт саласына арнаған, сол саладағы бүкіл сурет тарихын жасаған адам. Содан кейін біздің Назгүл Кенжетай. Бұл әскери журналистикада, қызы балаға әскери журналистикада жүріп, анандай соғыс болып жатқан жерлерден сурет түсіруден бұл оңай шаруа емес. Соны меңгерген Назгүлді әрине біз бәріміз мақтаныш тұтамыз. Енді қарасаңыз, осындай талаптар, осындай жандар іріктеле береді алдыда. Мысалы біздің Айдос Тайлығараевтың бизнесті қалай бастағаны туралы әңгімелері жұртқа қандай қызықты мысалы. Бұл жаңағы бәленбай жыл дайындалмаған аяқ астынан бір идеялар туған, солай бизнесті бастаған жігіттер. Әрине енді ол бизнесті бастау үшін де бір адамның бойында бір соған қабілет болу керек қой. Ал сол Айдостың әңгімелерінен мысалы мен талай жастың кәдімгідей әсер алған, талай жастың соған қызыққанын аңғардық. Жастарға мотивация боларлықтай тұлғалар ғой әрқайсысы. Мотивация болар. Дегенмен де осы үшінші кезеңге қатысушылардың, іріктерушілердің жалпы өздеріне берілетін бас талаптар бар ма? Арнайы бір жеткен жетістіктері болу керек па ол кісілердің? Әрине енді ол жеткен жетістіктерін жаңа айттық қой. Ол сайтта, жұрт сайт арқылы көре алады. Ол ешқандай жасырын емес. Мысалы Рух.кз сайтына кірсеңіз, өтінімдер тіркеуден рубрика тұр, айдары тұр, өтінімдер тіркеген кезде ішінде кіресіз, қанша өңірден қанша адам қатысып жатыр, және олардың жеткен жетістіктері, өмір баяны бәрі сол жерде тұр. Негізгі талап, шынымен де бұның әу бастағы идеясы, бұл жобаның, Қазақстанның 100 жаңа есімінің идеясы, Қазақстанның жаңа тарихында, яғни тәуелсіздік тарихының жаңа парақтары ашылған кезде жетістікке жеткен Қазақстанның тәуелсіздік кезінде қалыптасқан азаматтарды шығару. Шынымен де Қазақстанның тәуелсіздік кезінде қалыптасқан азаматтары әрине біздің өзіміздің жастарымыз. Енді осы біздің қасиетті сыр жерінен осы бір жобаға қанша адам ұсынылып отыр, жоспарлап отыр? Бұл енді биыл талап бойынша барлығы енді түрлі, оның ішінде ғылым бар, мәдениет бар, спорт бар, түрлі қоғам, түрлі салалар бойынша 100-ден астам адам ұсынылады биыл. 108-дей адам ұсынылады, нақтырақ айтсақ. Енді оның ар жағында олардың жаңағы біздің қолдауымызға байланысты арғай жүгі. Осы кезде біз мына эфирді пайдалана отырып, шынымен де сол жобаға қатысуға шақырам. Азаматтарды жаңа айттық, ешқандай оның бір құпия ештеңесі жоқ. Тек қазір екі нөмірдің алдында компьютер бар. Интернетке кіреді да Рух.кз дейтін сайт беретін болса, сол жерде барлық талаптары жазылып тұр. Мұрат аға, енді өздеріңіз бір сараптамалық зерттеулер жүргізіп көрдіңіздер ма? Оның алдыңғы жылы былтырғы осы Қазақстан 100 жаңа есім жобасындағы іріктелген жандардың қай сала бойынша көбірек ұсыным білдіргендер туралы? Иә, ондай жаңағы сараптаулар бар. Негізінен бізде қоғам дейді ғой, енді біраз саланың басын қамтитын, сол бойынша ұсынылған азаматтар көп. Елдің алдында жүрген, елге танымал азаматтар. Енді ол бәрінің өзі шықпайтын анық қой енді ол жерде. Жаңағы талапқа байланысты, шарттарға байланысты. Әйтпесе, ұсынылған азаматтардың көпшілігі шынымен де елдің алдында жүрген, елдің сөзін сөйлейтін, қазіргі қоғамның бүкіл талаптарын түсінетін, және белгілі бір деңгейде сол қоғамның ауыртпағын арқалап жүрген, әлеуметтік салаға қол ұшын беріп жүрген азаматтар. Оның ішінде
мынау қалай болады екен, қалай болады екен дейтін ешқайсы жоқ шынын айтсақ. Барлығы мықты азаматтар. Солардың ішінен іріктеліп шықты. Енді мынау жерлесіміз Назгүл Кенжетаймен жастар арасында бір кездесулер өткізілді ме? Кездесулер биылғы жылы осы тамызда облыстық ішкі саясат басқармасының ұйымдастыруымен кездесу өтті. Өйткені ол енді Назгүлдің қызылордаға көп келе қоймайтыны белгілі, бірақ байланыс қазір енді интернет деген ешқандай шектеу жоқ қой. Егер жастар кездесеміз деп сондай бір не білдіріп жатса, ол ұйымдастыруға да болады. Енді осы жобаны жеңімпаздарымен сіздер үнемі байланыс орнатып жүресіздер ме? Иә. Жобаның жеңімпаздарымен байланыс жақсы жолға қойылған. Оның ішінде тағы да айта кетейін, Сымбат Әбдірахманова қазір. Иә, белсенді жұмыс істеп отыр. Жалпы осы жобаны жұрттың арасында таныстыруға көп еңбек сіңіріп жүрген жүлдегердің бірі осы Сымбат. Осы әсіресе жаз айларында Шиелі ауданының Ботабай елді мекенінде үлкен кездесу өтті, жақсы кездесу болды. Енді шынымен де жұрт қазір енді интернет заманы бәрі қол жетімді дегенмен де жұрттың көп біле бермейтінде жағдайлар бар екен, оларды көзіміз жетті. Бірақ кәдімгідей қызығушылығы болды жұрттың. Сымбаттың әңгімелеріне жалпы тренингтердің жаңағы несіне байланысты қызығушылық болды. Елдің ықыласы өте жоғары. Енді Мұрат Ақынұлы биыл жаңа есім жобасының биыл үшінші рет өткізгелі тұр. Жалпы өткен жылдармен салыстырғанда қандай айырмашылық бар? Жастардың белсенділігі, қатысушылардың саны болсын, қандай ерекшелікте байқалады? Жаңа енді айтып кеттік, бірақ енді бұл өтімдер тіркеу енді басталды ғой. Бірақ жер жерден хабарласып шарттарын сұрап жатқандар бар. Бұл енді қатысса қалай болады деп тілек білдіріп жатқандар бар. Ол жаңағыдай ешқандай да шектеу жоқ. Ол жерде енді тек 39-ға дейінгі, өйткені жастар жылына байланысты жаңа айттық қой, 39 жасқа дейінгі азаматтарды іріктеу жоспарланып тұр деп. Соған байланысты қатыса алады, тек өзінің жетістігіне жаңағы соған жаңағы әдемі бір видеороликтермен де қатыса алатынын айттық жаңа. Иә. Иә. Соған байланысты өтінімдер тіркеле алады. Енді аймағымыздағы елді мекендер, аудандардағы тұрғындарға ақпарат беру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Осыған байланысты ма? Бұған байланысты біз жергілікті жерлерде әкімдіктермен хабарластырамыз ең бірінші одан әкімдіктермен. Сосын қоғамдық емес ұйымдар бар өкілдері. Осы рухани жаңғыру бағытын елдің арасында түсіндірумен айналысып жатқан азаматтар бар. Ешкім міндеттемей ақ оларды өз еркімен осы міндетті мойнына алып жүрген азаматтар бар. Сол арқылы хабарласып отырмыз қазір жерлерде. Енді осы сайтқа тіркелген тұрғындар сол сайттан өзара іріктеледі ме, әлде бірден Республиканский неге кетіп қала ма? Жоқ, сол жерден дауыс беру. Жылдағыдай ар жағындағы тек өтінім жазса болды. Иә, өтінім тіркесе болды, оның ар жағы дауыс беру деген жылдағы тәртіппен өтетін. Ал қорытынды нақты жоба бойынша нақты шешімдер қашан анықталады? Енді әзірше мынау іріктеу өтінімдерді қабылдау басталды дедік қой. Енді ол осының барлығының бітуіне байланысты енді. Бізде кейде енді жоспарланған нәрселер созылып кетуі де мүмкін. Бірақ енді ол менің ойымша көпке созылмайтын шығар. Енді мынау еліміздің, аймағымыздың тарихын, салт дәстүрлерін келер ұрпаққа насихаттау мақсатында осы рухани жаңғыру орталығының атқарып жатқан жұмыстары ол сөзбен жеткізу мүмкін емес. Қазіргі заманға, қазіргі жастарға беріп жатқан. Енді орталықтың жұмысына, жаңалықтарына бір тоқталып өтсеңіз. Орталықтың жұмысы болғанда негізі биылғы жылдарын ғана қамтып өтейік. Енді жүздеген шара өткіздік. Әрқайсысы оның ішінде де осы табиғаты Қазақстанның жаңа есімімен тамырлас, соған ұқсас туған жер дейтін жоба бар ғой. Соның ішінде азаматтарымыздың елге жасаған қолғабысы, көмегі солар іріктелетін. Соның ішінде біраз азаматтар, әсіресе кешегі осы күзгі балалар сабаққа дайындау кезінде осы облыс бойынша жүздеген азаматтар, тіпті мыңдаған азаматтар қол ұшын. Оның біз біліп жатқандары бар, білмей жатқандары да бар. Мысалы көбі қайырымдылықты айтпай жасағанды, білдірмей жасағанды жақсы көреді. Бірақ бір қуантатыны жыл сайын сондай азаматтардың көбейіп келе жатқандығы. Туған жер бағытында осы әсіресе
рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша көп жұмыс атқарылып жатыр. Одан бөлек біздің тағы бір мақтан айтатынымыз, биыл осы рухани жаңғыру орталығының қызметкері, филология ғылымдарының кандидаты Серікбай Қосан ағамыз Тұрмағанбет ақынның осы оған дейін жарияланбаған жырларын тапты. Ол туралы Егемен Қазақстан газетіне үлкен материал берілді, облыстық Сыр бойы газетіне берілді. Одан кейін тағы бір жетістігіміз, тағы сол Серікбай ағамыз құрастырған, осы жуырда ғана жарыққа шықты, Қорқыт атаның мұралары үш тілде жарыққа шықты ол. Қазақ, орыс және ағылшын тілінде. Қорқыт атаның даналық сөздерін іріктеген, оның ішінде осы бүкіл өмірін Қорқытты зерттеуге арнаған ғалымдардың да пікірі бар, оның ішінде жаңа кітаптың ішінде. Осы кітап жуырда ғана өткен Қорқыт және ұлы дала сазы фестивалі шарасы аясында таныстырылым өтті. Енді алдағы уақытта үлкен тұсаукесерін өткізуді жоспарлап отырмыз. Тағы бір айта кететін жаңалығымыз, осы жаңағы Тұрмағанбет Ізтілеуовтың жарияланбаған өлеңдері табылды дедік қой. Соны жылдың аяғына дейін кітап етіп бастыру жоспарда тұр. Және Сыр бойының сакральды мұралары деген тағы бір кітапты жыл аяғынан шығару жоспарда тұр. Енді бұл әрине жоспар, бірақ соның өзінде де бұл әр түрлі бағытта орталықтың жұмыс істеп жатқан көрсетеді және біз соған қуанамыз. Жұрттың соған деген ықыласын көріп, әсіресе мынау көне мұраларға деген елдің ықыласы өте ерекше қазір. Енді шетел аймақтарындағы археологтардың біздің аймақта қасиетті жерлерге деген қызығушылық танытуы қай деңгейде қазіргі таңда? Енді әрине бұл жаңағы осыған дейінгі біз археологиялық зерттеулер жүргізген кезде өзіміздің ішімізден өзіміздің ғалымдардың күшімен жүргізіп келдік. Биылдан бастап осы Қорқыт ата университетіндегі ғалымдар ресейлік ғалымдармен бірлесіп Жанкент шаһарында археологиялық зерттеулер жүргізіп жатыр. Олар осы Жанкентті бітірген болу керек. Енді Қармақшы ауданының аумағында дәл сонда ескі көне мұраларға жаңағы зерттеулер жүргізеді. Одан бөлек Сығанақ қаласында өзбекстандық ғалымдармен бірлесіп сондай бір жұмыстар жүргізіп қолға алынған. Жалпы кезіндегі бір аңыздар, енді аңыздан гөрі ол шынымен де кезінде ғұламалардың таңбалауында қалған Сауранан шыққан лақ Аралға дейін қорғанның үстімен барады деген. Яғни Сауранан осы Сырдың бойы сонау құярлыққа дейін сықасқан қала болған, бүкіл мәдениет қалыптасқан. Өйткені Сауранда қазіргі кәріз жерасты суы дейміз ғой, жаңа трубамен қабылдайтын, сондай Сауран сондай су ішкен. Қаратаудан жерасты құбыр арқылы, ол құбырды қалай жасаған десеңізші, жерасты құбыр арқылы сонда Сауран су ішіп отырған. Яғни қала мәдениеті, қала өркениеті деген ол әлдеқашан болған. Сол енді сол Саураннан бастап Аралға дейінгі тұтас үлкен жатқан бір тарих. Ол енді Қызылорданың қай өңірінде, қай топырағын шығып қалсаң да астынан тарих шыға келеді. Ол енді оны зерделеу ол енді болашақтың да жұмысы. Енді Мұрат ақынұлы бағдарлама төрінен табылып мазмұнды сұхбат берген үшін рахмет. Көрермендерімізге барлығы түсінікті болды деген ойдамыз. Жұмыстарыңызға тек береке, табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Сау болыңыз. Рахмет. Кезінде көрдім бүгін бір қыздан сенің тана көзіңді көрдім бүгін жұлдыздан көрдім бүгін жұлдыздан сенің балғың шағыңды айтты бүгін тау қыра жалғыз күн бірге жалында жоқ өзге ешкім
жасында көрдім бүгін жаңбырда сенің жылы даусыңды таптым құздан жаңғырған таптым құздан жаңғырған жүзді жалғыз күндірге жанымда жоқ өзге ешкім білмедім бе білдім Мен сенімен кездестім Жүзді жалғыз күндірге Жанымда жоқ өзге ешкім Білмедің бе білдің бе Мен сенімен кездестім Мен сенімен кездестім Арнаның тікелей эфирінде ақпараттан жаңа күн бағдарламасы біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Үй гүлдері ауаны тазартып, адамға ерекше көңіл күй сыйлайды. Сонымен қатар үйімізге әдемілікті де алып келеді. Алайда бөлме гүлін өсіруді жаны сүйетін жандардың денсаулыққа зиянды бөлме гүлдері жайлы да біле жүрген абзал. Ендеше назарларыңызға үйде өсіруге болмайтын гүлдер топтамасын ұсынамыз. Персидтік теңбілгүл. Теңбілгүл ұйқы кезінде бойдағы қорқыныш пен жаман дүниелерден арылуға көмектеседі. Және оны жатын бөлмедегі кереуеттің басына қою керек. Дегенмен оның улы қасиеттері де бар екенін еске саламыз. Амарилис ақжидегі. Ақжидек гүлі медицина мен косметикада қолданылатын улы өсімдіктер қатарына кіреді. Себебі гүлдің баданалары улы болып келеді. Егер кенеттен өсімдік сабағы сынып, одан сүт шырыны пайда болса, оны қолмен ұстамағаныңыз абзал. Ұстаған жағдайда қолыңызды мұқият жуып, көзіңізге қолыңызды тигізбеңіз. Диффенбахия. Бұл гүл бөлмедегі ауаның химиялық құрамын жақсартуға қабілетті. Алайда оны жатын бөлмеге қоюға болмайды. Себебі өсімдік шырыны улы әсіресе сабақтары. Ол ас қорыту мен тыныс алудың елеулі бір бұзылуын тудыруы мүмкін. Сонымен қатар бет немесе қол терісіне тиген жағдайда күйік тудыру қаупі бар. Егер де бұл гүл үйіңізде болса, оны қолғаппен ұстап, сақтық шараларын ұмытпаңыз. Қастамақ гүлінің көпшілігіміз шипалы емдік қасиеттерін ғана білеміз. Қастамақ фитонцид деп аталатын ерекше зат бөледі. Ол ауаға дезинфекция жасап, жүйке жүйені тыныштандырады және тыныш ұйқымен қамтамасыз етеді. Бұл өсімдік ұйқысыздықпен ауыратын адамдарға жақсы көмек береді. Сонымен қатар аттит пен ангина кезінде ауырсынуды басады. Дегенмен героин иісі демікпе мен аллергиялық реакцияны тудыруы мүмкін. Оның иісі өткір болғандықтан көптеген жәндіктерді жолатпайды. Кактус. Кактус гүлі улы гүлдер қатарына жатпайды. Бірақ кактустардың кейбір түрлері, мысалы трихоцерус құрамында орталық жүйке жүйесінің сал ауруын тудыруы мүмкін галлюциногендер бар. Жолақты алоэ. Негізінен алоэ түрлерінің көпшілігі емдік қасиеті бар және оларды үйде емдеу құралы ретінде жиі қолданады. Алайда жолақты алоэ өте қауіпті гүлдер қатарына жатады. Оны емдік мақсатта пайдалануға болмайды.
Жапон гүл. Жапон гүлін көп деген саяжайлардан кезіктіруге болады. Алайда гүлдің барлық бөліктерінде у бар. Егер кезесоқ ағзаға гүлдің шырыны түссе, терінің қышуы, асқазаның ауырсынуын, жүректің айнуы секілді кері белгілер болуы мүмкін. Сонымен қатар бұлшық ет жұмысын нашарлатады. Есіңізде болсын, үйіңізде кішкентай балалар немесе үй жануарлары болса, жоғарыдағы гүлдерді өсірмегеніңіз абзал. Егер де үйіңізде мұндай гүлдер көп болып, кезесоқ жағдайда сабағы сынса, сабағынан бөлінген ақшырында қолмен ұстаушы болмаңыз. Аталмыш гүлдердің барлығы қауіпті деп саналғанымен, олардың пайдалы да тұстары бар. Жетекші ананың тікелей эфирінде жағымды жаңалықтар мен танымдық ақпаратты ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Дүйсенбіге жоспарланған жұмыстарыңыз берекелі болсын. Дейміз көрермен, біз хабарымызда одан әрі жалғастырамыз. Бүгінде қоғамдағы әлеуметтік түйткілді мәселелердің бірі ол ажырасу. Жасыратыны жоқ, керегесін кеңейтуді көксейтіндер кеміп, некені бұзуға асығатындар артып отыр. Басты себеп ретінде жанұя мүшелері махаббат отының сөнгенін айтып, енді бірі отбасындағы ұрыс керістің жиі орын алуын салдарынан жалғызбастылықты еркіндікке иелік етуде. Отбасылық өмірдің азмас қиындығын көрген екі жас неліктен жауапкершіліктен сезінбейді? Жаһандық сипат алып бара жатқан бұл мәселенің себептері мен салдары қандай? Отбасылық кикілжің болған шақта сабырлы танытудың маңыздылығы қандай? Осы және өзге де шаңырақтың шаттығын кіргізетін ақыл-кеңестері туралы арнайы психолог маманнан сұрап білдік. Олай болса, бір сәт экранға зер салсақ. Құрметті көрермендер, азаматтық халықтарын Түркия бөлімінің дерегіне сәйкес аймағымызда ажырасу фактісі жоғары деңгейде екен қазіргі таңда. Осы мәселе бойынша ажырасудың алдын алу, жалпы бақытты отбасын құру тақырыбында біз қазір психолог Сымбат Әбдірахманованмен бірге сіздер үшін талқылайтын боламыз, бізбен бірге болыңыздар. Сымбат ханым, жалпы енді шынымен де деректер бойынша аймағымызда ажырасу деңгейі белең алып тұр. Осы турасында айтып өтсең, жалпы ажырасудың алдын алуға не істеу керек? Бақытты отбасын құру үшін не істеу керек? Қайырлы күн жұлдыз, қайырлы күн құрметті көрермендер. Шынымен де қазақта әдемі сөз бар, үйлену оңай, үй болу қиын деген. Өкінішке орай 21-ші ғасырда ажырасқан отбасылардың саны күннен күнге артып жатыр. Өте алаңдататын жағдай, себебі көптеген отбасылар 3 жылға жетпей ажырасады екен. Бұған не себеп дейтін болсаңыздар, біріншіден бұған енді себептер өте көп, солардың кейбірлерін тоқталып өтейік. Солардың бірі бұл күнделікті қайталанатын істерден жалығу дейді. Яғни, мысалы, әйел адам ұйқыдан тұруы мүмкін, тамақты дайындауы мүмкін, таңғы асты одан кейін жұмысқа баруы мүмкін, үйге қайтадан келеді, қайтадан сол тіршілік, күнделікті сол тіршіліктер қайталанып жататын. Мысалы, ер адамда да солай. Жұмысқа барады, үйге келеді деген сияқты, ешқандай өмірінде өзгеріс болмайды. Өзгеріс болмаған кезде адамға келетін қуаныш гормондары көтерілмейді. Бұл жағдай үнемі қайталанғандықтан адамдар бұдан шаршап, кейде депрессияға ұшырайтын жағдайлар болады. Сондықтан да бұл да бір ажырасуға алып келетін себептердің бірі болып табылады. Келесі себептердің бірі бұл бір-бірлерінде деген қатты сөйлеу, ренжу, ұрыс, керіс деп жатамыз. Бұл енді жалпы әңгіме жолдасымен, ер адам мен әйел адам бір-бірімен отбасында сөйлескен кезде ауыр сөздерді айтпаған жөн. Себебі ауыр суық сөз бұл. Құлақтан кірген суық сөз жүрекке барып мұз болар дейді. Қанша сіздер реніштеріңізді басып, кейін досысқандарыңызбен де сөз бұл жүректе қалып қояды. Ол есте қалып қояды. Сен кезінде маған осындай сөзді айтып едің деген сияқты, кейін есіне салып отыратын болады. Яғни соңына дейін кешірмеуге деген себеп болады екен. Жалпы кішкене ғана кикілжін бұл үлкен жанжалға алып келуі мүмкін. Сондықтан да осындай кикілжін болмас үшін көбінесе бір-біріне мейірімді жылы сөйлеген дұрыс екен. Жылы сөз жалпы жан семіртеді, сондықтан да сөздің құдіреті бұл ерекше. Одан кейін тағы бір себептердің бірі бұл материалдық қажеттілік. Яғни көбінесе отбасылар бұл жас кезде отбасын құрып жатады, материалды тұрақтылыққа жетпеген кезде отбасы болғандықтан бұл тек қана бір адамның қажеттілігі емес, отбасы құрылымы үлкейеді. Жолдасы болады, бала шағалар болады, әркімнің қажеттіліктері болады, сондықтан осы қажеттіліктерді өтеу үшін материалды тұрғыда кейде ақша жетіспей, қарызға кіріп, кейде жаңағы кредит төлей алмайтын кездеріміз болып жатады. Бұл да өз кезегінде біз үшін стресс, ұрыс керістің басы болуы мүмкін, және аяғы осы ажырасуға дейін алып келуі мүмкін. Одан кейін тағы да бір себептердің бірі бұл
Арене көп жағдайда кездеседі, көзге шөп салу дейміз. Бұл да үлкен проблема, бірақ бұл жақта айту керек. Адам қандай кезде көзге шөп салады, яғни үйде бір жылылық жетіспеген кезде. Осы бір эмоция жетіспеген кезде, осы эмоцияны яғни сырттан істей бастайды екен. Сол адам маған бере алады осыны, сол жылықты сол адамнан ала аламын деген сияқты. Сондықтан да бұл жағдайда жауапкершілік тек бір адамда емес, екі адамда да болатынын ұмытпау керек. Көбінесе әйел адамдар кешіре алмай жатады, отбасын содан бұзып жатады. Бірақ бұны түсіну керексіздер, егер сіздің жолдасыңыз үйден қашқалақтап, сыртта жүріп көбінесе уақытын өткізіп, достармен көбірек уақытын өткізіп, ішімдік ішіп келетін болса, ол бейсаналы түрде үйден қашып жатыр. Яғни үйде ол адам үшін бір нәрсе ыңғайсыздық тудырып жатыр, белгілі бір жылулық жоқ дегенді түсіну керекпіз. Сондықтан әрбір адам неге осы жағдай орын алды, бұл жерде менің қандай кінәм болды, қай жерде мен жіберіп алдым, мүмкін кезінде мен бұны қиындықтарын көрмеген шығармын, оған мән бермеген шығармын, оны ол кісіні тыңдамаған шығармын деп өзінен кінәні іздей де алу керек. Тек бір жақтан кінәні іздемеген дұрыс. Одан кейінгі тағы да бір психологиялық бұзылыстар, бұл енді білесіздер, кейде болып жатады жаңағы қол көтеретін кездер, үнемі ішімдікке салынып келетін кездер, бұндай да жағдай орын алуы мүмкін. Адам, әйел адам әсіресе ер адамның жаңағы физикалық зорлығын үнемі көріп, үнемі жаңағы ұрғанына шыдап келіп, бір күні ол жарылуы мүмкін. Бұл да аяғында осы ажырасуға алып келуі мүмкін екен. Енді ажырасудың алдын алуға байланысты жалпы бақытты отбасы болу үшін бірнеше кеңестерді бергіміз келеді. Бұл ең алдымен өзіңіздің көзқарасыңызды жолдасыңызға деген өзгертуге тырысыңыз. Адам ешқашан идеалды болмайды, тіпті сіздің өзіңіз идеалды емессіз 100%. Адам болғандықтан оның бойында кемшіліктер болады, жіберетін қателіктерді болады. Сондықтан да қандай болса да жолдасыңызды барлық өзінің кемшілігімен жұбыңызды сондай түрде қабылдауға тырысыңыздар. Оны өзгертемін деп әуре болмаңыздар, өйткені сіздер қосымша негатив таласыздар өздеріңізге. Бұл өздеріңізге қиын болып жатады. Өйткені адам мысалы 20 жасқа келгенде үйленген болса да, тіптен ол жасқа дейін уже қалыптасып қолған тұлға, сондықтан да оны өзгерту өте қиын болып жатады. Яғни өзіңіздің көзқарасыңызды өзгерту керек екенсіз. Екінші, тыңдай алыңыз, не айтып жатыр сізге, қалай болып жатыр, ішінде мүмкін сыры бар шығар, соны тыңдай алыңыз. Бірге уақыт өткізуге тырысыңыздар, бірге киноға барыңыздар, бірге далада серуендеңіздер, жай ғана әңгімелесіңіздер. Бірге жаңағы уақыт өткізудің өзі адамдарды бір бірін жақындастыруға үлкен септігін тигізіп жатады. Және сонымен қатар отбасы болғандықтан бұл ыдыс аяқ сылдырламай қоймайды, әртүрлі жағдайлар орын алып тұрады. Бақытты бір отбасыларды қарап, ту осындай отбасы болсам ғой деп армандайтын шығар, бірақ бұл отбасылардың өзі де әртүрлі қиындықтардан өтіп жүрген, осы кезге дейін келгендігін түсіну керексіздер. Бұның артында үлкен еңбек жатыр яғни. Сондықтан да үнемі жаңағы бір бірлеріңізді қолдаңыздар, жылы сөз айтып, мақтау айтып бір бірлеріңізге, бір бірлеріңізді еркелетіп отырыңыздар. Бұл да өз кезегінде үлкен сіздерге септігін тигізіп отырады. Қандай жағдай болмасын, бір бірлеріңізбен ашық сөйлесуге тырысыңыздар. Ашық сөйлесу деген сөз, бұл аузыңа келгенді бірден айта салу деген сөз емес, ойланып, не нәрсені дұрыс болмады, бірге шешіп алуға тырысыңыздар. Сонымен қатар енді жаңа айтып жатырмыз, отбасы болғасын әртүрлі жағдайлар болады, бірақ қандай жағдай болсын, іштегі отбасының ішіндегі дүниені сыртқа шығармауға тырысыңыздар. Достарыңызға барып жамандамаңыздар, туыстарыңызға барып айтпаңыздар оны. Сіздер екеулеріңіз қосылып, бір бірлеріңізбен достасып кетулеріңіз мүмкін, бір бірлеріңізді кешіріп, бірақ сіздердің достарыңыз, сіздердің туыстарыңыз болған жағдайды ұмытпайды, және үнемі сіздердің ойларыңызға салып отыру мүмкін. Ал бұл өз кезегінде сіздердің өмірлеріңізде жаңағы соңына дейін жұптарыңызды кешірмеге дейін алып келуі мүмкін. Сондықтан да құрметті көрермендер, отбасыларыңыздың іргесі берік болсын, махаббатқа үнемі бөленіп жүрсін. Рахмет, Сымбат ханым. Құрметті көрермен, Сымбат ханым айтқан кеңестерін назарда ұстап, бақытты отбасының шаңырағын шайқалтпаңыздар. Ал мен сіздердің сауалдарыңызды WhatsApp желісінде күтетін боламын. Сол сұрақтардың жауабын Сымбат ханыммен бірге талқылап іздейтін боламыз. Келесі кездескенше.
Тікелей эфирде ақпараттан жаңа күн бағдарламасы арнамызға енді ғана қосылған көрерменге қайырлы күн тілейміз. Дүйсенбі дүбірлі оқиғаларға толы болып, бүгінгі күндеріңіз жемісті болсын көрермен, ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі таңда елімізде азық-түлік өндірісін ұлғайту және оның қауіпсіздігі мен қолжетімділігін қамтамасыз ету күн тәртібінде тұрған басты мәселелердің бірі. Бұл тұрғыда аймағымызда қандай жұмыстар атқарылуда? Жалпы қаламызда азық-түлік бағалары қаншалықты тұрақты, баға өзгерістері орнынан жағдайда қандай жедел шаралар қолға алынады? Осы және өзге де сауалдардың жауабын төрімізге келіп жайғасқан имамымыздан сұрап білмекпіз. Таныс болыңыздар, қалалық ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы Медет Сейілов. Имамымызға қояр сауалдарыңыз болса, немесе пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетулі. Медет Сейілов, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Қош көрдік. Жуырда ғана өткен жиында облыс ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы 1 қазаннан бастап 1 сорттағы бөлкен нанның бағасы 68-65 теңгеге қымбаттайтынын айтқан болатын. Жалпы 2019 жылдың инфляция деңгейі 4-6 пайызға жоспарланып отырса, оның сол инфляция деңгейіне әсер ететін негізгі фактор болып осы нан бағасының қымбаттауы. Осы ретте көрермендерге ақпарат беру өтсек, неліктен нанның бағасы қымбаттауда? Осы турасын айтсек. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Жалпы бұл нан бағасының өзі біздің облыста ғана емес. Республика бойынша нанның бағасында қазір былтырғы жылмен салыстырғанда өсім бар. Бірінші кезекте бидай өнімінің экспортын артуы. Осы нан өнімі жасалатын бірінші бидай өнімінің шамалы бағасы бүгінгі таңда көтерілді. Сұраныстың артуына байланысты. Сондықтан әрине бидайдың бағасы сұраныс болғаннан кейін ұнның да бағасы көтерілді. Біз енді тәуелді осы нан өнімдері барлығы осы ұннан жасалғаннан кейін қазіргі таңда ұнның бағасы біздің облысқа келіп отырған бірінші сортты ұнның бағасы килограммы 112-115 теңгенің арасында болып отыр. Сондықтан әрине бұл бірінші кезекте нан өнімдер және нан өнімдерін жасалатын азық-түліктерге баға әсерін тигізуде. Мынау өңіріміздегі азық-түлік бағаларының тұрақтылығы қаншалықты сақталып отыр? Жыл басынан салыстырғанда әрине мына инфляция есепке алғанда біраз азық-түлік бағаларында өсім байқалады. Енді оның ішінде бізде маусымдық азық-түліктер бар. Олардың жаңағы көкөніс өнімдері, олар енді өзінің маусымдық деңгейіне қарай бағалары жоғарылап төмендеп отырады. Дегенмен де енді ет бағасы да биылдан бастап өсім бар. Ет бағасының бірінші кезекте бізде еттің оңтүстік өңірлерінде және солтүстік өңірлерде шамалы сырт елдерге экспорттың артуынан етке сұраныстың болуына байланысты қазіргі таңда ішкі нарықта шамалы оның ішінде ірі қара еті шамалы тапшылық танытты. Дегенмен де бүгінгі күні баға 1600-1650 теңгені құрап отыр Қызылорда қаласында. Дегенмен бұл бағаны тұрақтандыру мақсатында біз Қызылорда қаласында тұрақтандыру қоры жұмыс жасайды. Алтын қамба жеке шаруа серіктесі байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының еншілес мекеме болып табылады. Қазіргі таңда бұл мекемемен тұрақтандыру қорымен де осы азық-түлік бағаларын тұрақтандыру мақсатында жұмыстар атқарылды. Ол біздің күрішіміз кеше жыл басында біздің өзімізден шығаратын күріш өнімінде артты. Бағасы сол одан бау-бақша өнімдері, көкөністер, осы ірі қара сиыр етіне байланысты да тұрақтандыруға байланысты да шамалы осы жұмыстар жүргізілуде. Оның бірінші кезекте бізде қалада орналасқан 14 әлеуметтік дәмді әлеуметтік дүкендер орналасқан. Әрине сол дүкендерде осы азық-түліктер төмен бағада босатылды. Бірақ енді қазіргі таңда кейбір өнімдердің жеткізілуі төмен шамалы кешіккендіктен кейбір өнімдер енді толық емес, бірақ енді бір бірін орнын алмастырып отырған азық-түлік және көкөніс өнімдерін біз ұсынудамыз. Жалпы баға саясатын тұрақтандыру мақсатында мемлекет басшысы арнайы нұсқаулар берді. Қазір республика бойынша қымбаттау жүріп жатыр. Енді өкінішке орай осы тұрғыда жалпы сіздердің тараптарыңыздан мәселен өзге елдердің экспортына байланысты сұраныс көп болғаны байланысты қымбаттау жатыр. Или бұдан бөлек басқа да себептер бар ма? Енді нарықтық заман болған екен, сұраныс бар жерде бағаның өсуі заңдылық. Енді біз облыстық ауыл шаруашылығы басқармасымен ауыл шаруашылығы министрлігіне ұсыныс хат бергенбіз. Мынау енді өзіміздің ішкі нарықта шамалы тапшы болып отырған мынау ет өнімдері басқа да осы бағаға кері сыртқы елге экспорт жасап отырған өнімдердің бағалары көтерілді. Бірінші соларға шамалы шектеу қою мақсатында ұсыныс бердік. Енді ол алдағы уақыттың еншісінде. Енді дегенмен де біз енді бұған қарап отырып қалмаймыз. Өйткені бізде
мемлекет бағдарламын жұмысы батқан шаруашықтар бар, олар мына сыбаға, алтын асып, кезін құлан бағдарламын жұмыс жасады. Мысалға соларға да қазір тікелей осы делдалысы нарыққа жеткізу бақсында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Олардың бірі мына біздегі Ақбарыс мал сойып алаң қалада төрт жерде өзінің тікелей өнімдерін сатылды. Одан бөлек мына сыр маржаны жеке шаруа серіктестігінің осы қалада орналасқан екі дүкені, біреуі мына әлеуметтік дүкен. Оның бөлек мына осы еттің бағасын тұрақтандыру және ет өнімдерінің экспортын арттыру бойынша біздің Қызылорда қаласында осы сыр маржаны жеке шаруа серіктестігі мынау біздің Таласбай ауылдық округінен бес мың бас бордақылау алаңын салып жатыр. Енді алдағы уақытта да осындай бізде кәсіпорындар ашылуда. Енді жаңағы күрішке байланысты болсақ, күріште ол жыл басында өткен экспортымыз артты. Биыл 54 мың тоннадай біз ақ күріш сырт елдерге экспорт жасадық. Соның себебінен шама күріште сұраныс артқаннан кейін баға көтерілді. Дегенмен де ол уақытша маусымдық жағдай, өйткені қазір жаңа өнім түскеннен кейін уже бағаларға әсер етуде, бағалар төмендейді. Дегенмен де енді осы азық түлік өнімін тағамдар қамтамасыз ету мақсатында біздің қаладағы үлкен шаруашылықтарымыз өздеріне керекті күріш жақтау зауыттарын салып отыр. Оның бір кеше өздеріңіз біліп көрген Абай Дәулет жеке шаруа серіктестігінің сағатына 7-10 тонна күріш жақтайтын зауыты. Оның қарамағында 80 адам жұмыспен қамтылады. Және де осы күріштің нарқын реттеу және бағаны тұрақтандыру мақсатында әрине үлкен мүмкіншілік. Әрине, енді азық түліктерді қолжетімді бағамен сататын сауда орындарымен байланыс орнатылған ба қазіргі таңда? Әрине, бізде енді біздің Қызылорда қаласында орналасқан ескі базар дейміз, сол жерде Мирас сауда үйі тікелей осы ауыл шаруашылығы және осы қала әкімдігімен тікелей жұмыс жасалып жатыр. Ол кезде енді бағаны тұрақтандыру және тікелей делдалсыз өздері сатуды ұйымдастыруда. Сонымен бірге біз енді биылдан бастап мына Астана Construction деген Астана қаласының үлкен компаниясымен келіссөздер жүргізудеміз. Олар осы маусымдық жағдайда бағалары шарықтайтын бау-бақша өнімдерін қалаға тікелей жеткізу, сосын жаңағы базар нарқынан 15% төмен сату. Оларға бірінші кезекте біз осы сауда үйлерімен қазір келіссөз жасатып жатырмыз. Сауда үйлеріне тікелей жеткізу, солар арқылы бағаны тұрақтандыру. Өйткені аралда делдал болғаннан кейін бағаның өсім алуы ықтимал. Енді азық түлік бағаларына мониторинг жұмыстары қаншалықты жүргізіліп отырады? Күнделікті ме? Жалпы қазақстан үкіметімен бекітілген 19 әлеуметтік азық түлік бағаларына мониторинг жүргізіледі. Біздің бөлімде бұл бойынша арнайы маман бөлінген. Күнделікті қаладағы сауда орындары және үлкен орталық базарлар және шет аймақтардағы үлкен дүкендермен күнделікті жұмыс жасалынады. Аптасына 3 рет мониторинг барып көріледі. Және де өзіміздің қалағана көтерме тасымалдаушылармен де жұмыс жасалады. Енді қазіргі таңда қаламызда азық түліктерді тұрақты бағасында сақтайтын әлеуметтік дүкендер бар. Бұл әлеуметтік дүкендері жалпы қанша дүкендер бар және олардың тұрғындарға ақпараттандыруы қалай? Әрине, ол мынау жаңағы әлеуметтік дүкен дейміз, ол дәмді әлеуметтік дүкендер өзі қалада сырт келбеті де енді көзге көрінеді, өйткені сары мен басқаша шамалы көзге түссін деген ескерту жолымен кезінде жасалған. Енді бүгінгі таңда қаладан 15 дәмді әлеуметтік дүкендері жұмыс жасауда. Олар мына біздің кешегі жаңадан ашылған мөлтек аудандарымызда бар, Саяхатта бар, жаңағы Шанхайда бар, қала орталығында да бар. Енді мен жаңа айтып өткендей, енді 19 әлеуметтік дүкенде қазір жаңағы 19 әлеуметтік азық түліктер бар. Оны 100% оның үшін толтырмасақ та біз қажетті жаңағы 12-13 мен толтырамыз. Өйткені оның ішінде енді бізде ол күнделікті тұтынатын ұн мысалға, ол енді қаппен келеді, басқа келеді. Ал енді жұмыртқа өнімдері, пісте май, қант, гречка, макарон деген өнімдерді мысалға ол күнделікті әлеуметтік дүкендерде болады. Енді ақпараттандыруға байланысты бізде жалпы бөлімнің қазір енді жаңа технология, жаңағы әлеуметтік желінің дамыған заманда отырмыз. Сондықтан қазір әлеуметтік желімен біз кемінде аптасына бір рет және қалалық саясат бөлімімен бірігіп осы әлеуметтік дүкендерді насихаттау, халыққа бағаны
тұрақтандыру қай жерде арзан қай жерде қымбат есебінде жүргізу мақсатында біз Қызылорда қалалық қоғамдық телеарнасымен бірге рейдтік шараларды жүргіземіз. Ол жерде жалпы әлеуметтік көне емес, жалпы базар нарқына бүгінгі нарқ қандай болып жатқанын барлығын сол жерде эфирде телевидениемен бірге түсіртіп аралатып көрсетіп халықпен осылай жұмыс жасап аламыз. Тығыз осы мынау бұқаралық ақпарат құралдарымен, оның ішінде жаңағы өзіміздің газеттеріміз бар, қалалық газеттер және осы телевидение және әлеуметтік желілерді мүмкіндігімізше пайдаланып отырамыз. Түсінікті. Енді мынау жыл сайын мезгіл сайын болып өтетін ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне тоқталып өтсек, жалпы биыл қаламызда қанша жәрмеңке ұйымдастыру жоспарда тұр және де жәрмеңкелердің болатын уақыттарына да тоқталып өтсеңіз. Дұрыс айтасыз, жалпы біздің алтын күз, алтын дән 2019 біздің Қызылорда қала күнімен сәйкес келуде. Өздеріңіз білесіздер, 11 қыркүйектен бастап Қызылорда қаласының қала күнін тойлау басталып кетті. Енді алтын күз 2019 12 қазан күні мынау біздің сыр дихандарын, озат дихандарды марапаттау іс-шарасы Нартайбек Жанат театрда сағат 11-де өтеді. Ал сол күні бүкіл Қызылорда облысының аудандарымен бірге сағат 8-ден бастап ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді 12 қазан күні. Ол жаңағы Астана көшесінде, Тасбөгет кентінде, Тағзым алаңында және Ақмешін өртек аудандарында, мынау Шанхаев Жақбеттің Реалбазда және Торайғыр көшесінің басында, сосын Титов мөлі Қашаубай көшесінің бойларында жалпы 9-10 жерде ауыл шаруашылық жәрмеңкелері өтеді. Енді жалпы отандық өнімге қала тұрғындарының сұранысы қандай қазіргі бүгінгі таңда? Енді қазіргі таңда бізде көп дүние, енді біздің бренд болып саналған күрішіміз ғой. Біз енді қазіргі таңда осы біздің өзіміздің қай республикаға барсақ та өзіміздің күрішімізбен мақтана аламыз. Өйткені біздің қазіргі үлкен компанияларымыз күріштің жақсы түрлерін, жақсы сорттарын, онымен бірге бізде Қызылорда қаласында ғылыми зерттеу институты бар, Ыбырай Жақаев атындағы. Соның да жаңа сорттарын қазіргі таңда тәжірибеден өткізіп осы күріш ақтау зауыттарымен жұмыс жасауда. Енді өзіміздің неміз, мысалы біз енді одан бөлек қазіргі таңда біз күріштен бөлек осы тауық етін өндіру, қымыранымызды өндіру, енді жаңа осы жер енді көп өндіріс орындар біздің аудандарымыз Қызылорда қаласында орналасқандықтан осы Қызылорда қаласында өндіреді. Сондықтан қазір экспортты арту және жаңа типтегі мына біздің Мағжан компаниясы жаңа типтегі жаңа үлгідегі жаңағы қаптамасы бөлек экспортқа аталатын нелер күріштерін шығарып отыр және осы алдымыздағы уақытта Мағжан компаниясының үлкен тағы да күріш ақтау зауыты ашылып қалды. Ол еліміздегі бірінші болып саналады, өйткені барлық ішіндегі техниканың бар компьютермен басқарылады. Енді алдағы уақытта оны өздеріңізде барып көре боласыздар. Енді айта берсек, ішінде да біздің Қызылордадан шығатын өнімге енді қызығушылық бар. Өйткені біз бір ақ дәлел кеше Қызылорда облысының Нұр Сұлтан қаласында ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. Сол кезде біздің ең бірінші балық пен осы Қызылордада келген күрішке сұраныс өте көп болды. Сондықтан алдағы уақытта да осы брендпен және экспорт арқылы осы күрішпен жұмыс жасайтын боламыз. Енді әлеуметтік желіде жиі көтерілген мәселе кешегі нан бағасының қымбаттауы болды. Бұған дейінгі журналистермен өткен басқарма басшысының баспасөз конференциясында бұл баға былай сақталмайды, төмендейді дейді. Бұл қандай жол арқылы төмендейді? Енді дұрыс айтады, жалпы біз айтып өткен тұрақтандыру қоры бар бізде. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорымен осы солтүстік өңірден бірінші сорт ұнын сатып алу жұмыс жасалуда. Енді қазіргі таңда келісімге келді, осы қазан айының 10-ына дейін бірінші несі жеткізіледі. Сол ұн арзандатылған ұндар арқылы біз қалада орналасқан үлкен наубайханаларға тарататын боламыз. Соның есебінен нанның бағасын төмендетуге мүмкіндік аламыз. Мезет мырза, бағдарлама төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғаныңызға, көрермендерімізге пайдалы ақпарат бергеніңізге алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға тек береке, табыс тілейміз, аман сау болыңыз.
шапырақ басып даланы, тым мерте түсті қара көз, ызғарлын өсір түкті де, алыстап кетті арамас. Мен сені ұмытқан жоқпын, суықта жылытқан отпын, мезгілсіз келе беретін, сендегі суықтан қорқтым. Мен сені сағынған жоқпын, жасыма малынған жоқпын, асқана бірге болсақ та әлі де ұмытқан жоқпын. Эфирде ақпаратта таңдық жаңағын бағдарламаса, қолмалы көктем мезгілінде мамандар барша жандарға құнарлығы жоғары тағамдарды тұтынуға кеңес береді. Әсіресе сүтті өңдеу арқылы сүзбе мен ірімшікті ажыратып, бөліп алғаннан кейін қалатын сары суды тұтыну денсаулығымыз үшін әлде қайда пайдалы екен. Ол ағзаңызда зиянды қалдықтардың жиналуына жол бермейді. Сонымен қатар сары судың асқазан ішек жолдарының жұмысын реттейтін, қартаю процесін тежейтін, теріні нәрлендіретін қасиет тағы бар. Толығырақ келесі бейне ақпаратқа көз сөйлейік. Сарысу сүтті өңдеу арқылы сүзбе мен ірімшікті ажыратып, бөліп алғаннан кейін қалатын қалдық өнім. Сүт сарысуы көптеген қасиеттерге ие. Мәселен, сарысу адам ағзасының ішек микрофлорасын қалпына келтіріп, газ түзілу үрдістерін баяулатады. Сол себепті оны ас қорыту жолдарының ауруларында емдік мақсатта пайдаланады. Сонымен қатар құрамында В тобы дәрумендері мен серотин мол болғандықтан ауыр жұмыс күнінен кейін ішсе жүйке жүйесіне жағымды әсер етеді және теріңізді нәрлендіреді.
Бауыр жұмысын реттеп, бүйрек қызметін жақсартатын қасиеті де бар. Егер сары суды тамақ алдында ішсеңіз, асқазандағы тұз қышқылын төмендетуге септігін тигізеді. Сары су ақуызы ана сүтінің құрамына жақын келеді, сондықтан балалар тағамын дайындауда қолданылады. Мамандар артық салмағы бар адамдарға және қартаю үрдісін пайдаланатын антиоксидант ретінде күнделікті қолдануға кеңес береді. Сондықтан иммунитетіңізді нығайтып, әртүрлі ауруларға төтеп бергіңіз келсе, күнделікті таңертең бір кесе сарысу ішіп тұрғаныңыз абзал. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды дүйсенбілік шығармауын ол жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, үш дабл ю нүкте қызылорда.тв кезек ресми сайтынан көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай ақ онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын көрулеріңізге мүмкіндік бар. Біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Ертең сағат 13:45 тікелей эфирде қайта қауышатын боламыз. Жаңа күнде жарқын жаңалықтармен қайта жүздескенше аман сау болыңыздар. Қайрат. Иә. Қалдырың қалай? Бастаймыз ба? Бастаймыз. Жаралған жүрек.